Саламаттық сақтау министрлігінің алдында Қырғыз фармация мемлекеттік ішханасы түзіледі. Тиісті тоқтамды министрлер кабинеті қабылдады. Документке лайық, бұл ішхана мемлекеттік ауруханаларды халықты дары-дәрмек және медициналық қаражаттарменен жеткілікті бағада қамсыздайды. Финансы министрлігіне 2023 жылы Қырғыз фармацияға 500 миллион сом бюджеттік кредит бөліп беру тапсырылды. Мемлекеттік ішхананың биылғы жылға қарата еңбекақы фонды 30 миллион сомға жақын бекітіледі. Мемлекеттік мүлікті басқару фонды менен Саламаттық сақтау министрлігіне ішхананың қампасы бар имарат менен ақысыз қамсыздау тапсырмасы берілді.